Баршаңызға сәлем, Айжанның асханасына қош келдіңіз. Чеснокты майдалап тұрап аламыз. Енді ыдысымызға тұз, дәмдеуіш, майонез, майдаланған чеснок, кетчуп бәрін қосып араластырамыз. Видеоның соңына дейін қарап, пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Жуып тазаланған гөлендердің үстіне саламыз. Қолымызбен жақсылап араластырамыз. Кемінде 3 сағат маринадта тұру керек. Бетін жауып маринадтап қоямыз. Маринадталған гөлендерді противендерге салып 35-40 минутта пісіріп аламыз. Видео ұнаса, каналыма тіркеліп, пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Сіздің пікіріңіз мен үшін өте маңызды.